біз бұған дейін қосудың, азайтудың, көбейтуді туралы көптеген мәліметтер айтып шықтық. Енді біз бөлуге де аса назар аударып, қазір келесі видеоны тамашалап, бөлудің көптеген әдіс тәсілдері жоқ. Бір әдіс тәсілін сіздерге бөлісетін боламын. Бірақтан да бірақ нәрсе айтам. Бөлгішке, яғни екінші тұрған санға мән береміз және қайтарған санымызға. Қай саннан қайтардыңыз және бөлгішті қандай санға көбейткенде сол қайтарған саныңызға жақындайды. Яғни бұл жерде тоже көбейтудің қызметі өте жоғары. Көбейтуге біз аса назар аударатынымыз да сол себептен. Сондықтан бөлгішті қандай санға бірінші сан, әсіресе егер екі таңбалы, үш таңбалы, екі таңбалыдан жоғары болса, бірінші санына мән береміз. Яғни бөлінейін деп жатқан санға қаншалықты жақындайды көбейткен кезде. Соған назарды бірінші салатын болсақ, бөлуде ешқандай қиын болмайды. Сондықтан келесі видеоға назар аударып, барынша дендеріңізді қойып, жазып, үйреніп алыңыздар. Ендеше іске сәт. Келесі видеоны тамашалаңыздар. Бүгін біз сіздермен бөлудің оңай тәсілдерін үйренеміз. Мүмкін сіз бөлуді қиын деп ойлайтын шығарсыз. Ойланатын түгі де жоқ. Солдан оңға қарай бөлеміз де қоямыз. Ойша есептеудің негізгі принципі – есептеу әрдайым солдан оңға қарай жүргізіледі. Бөлуді ең жақсысы мысалдарда көрейік. Бірінші мысалды қарастырайық. Қандай да бір 176 санын 8-ге бөлейік. Солдан оңға қарай жүріп отырамыз. Сол жақта бірінші цифр бір тұр. Ол 8-ге бөлінбейді. Сондықтан тағы да бір цифрді қосып аламыз. 17 болады. 17-ні 8-ге бөлеміз. 17 саны 8-ге бүтіндей бөлінбейді. 2 бүтін шығады және 1 қалдық қалады. Демек 17-ні 8-ге бөлдік. 2 бүтін. Ол біздің жауабымыздың бірінші цифрі. Мына жерде 1 қалдық қалды ғой. Мына жердегі қалған 1 қалдыққа келесі тұрған цифрды тіркеп жазсақ 16 болады. 16-ны 8-ге бөлсек 2 болады. Бұл біздің жауабымыздың екінші цифрі. Нәтиже 176-ны 8-ге бөлгенде 22 болады екен. Бұл бөлуді басқаша да орындауға болады. Қайтадан жазып алайық. 176-ны 8-ге бөлу дегеніміз ол. 176 бөлу 8. 8-ді 2 көбейту 4 деп көбейткіштерге жіктеп алуға болады. 176-ны алдымен 2-ге бөлеміз. 170-ті 2-ге бөлсек 85. 6-ны 2-ге бөлсек 3. 85-ке 3-ті қоссақ 88. Ал енді осы 88-ді 4-ке бөлеміз. Нәтижеде 80-ді 4-ке бөлеміз 20, 8-ді 4-ке бөлеміз 2. 20-ға 2-ні қоссақ 22 болады екен. Осы екі тәсілдің қайсысы ыңғайлы болса, өзіңіз сол тәсілмен бөлетін боласыз. Көрдіңіз бе? Егер солдан оңға қарай бөлсек, барлығы оңай болып қалады екен. Тағы бір мысал қарастырайық. Екінші мысал. Енді біраз күрделі саналайық. Мысалы 3206 болсын, оны 7-ге бөлейік. Тең. Бұл жерде сол жақтағы ең бірінші цифр 3. 3 7-ге бөлінбейді, себебі кіші. Сондықтан келесі цифрді қосып аламыз 32. 32-ні 7-ге бөлсек, бізде 4 бүтін шығады. Жауабымыздың бірінші цифрі 4 екен. 4 бүтін 4 қалдық қалды. Ал енді осы қалған 4 қалдыққа 0-ді қосып тіркеп жазсақ 40 болады. 40-ты 7-ге бөлсек 5 бүтін болады. 5 қалдық қалады. Мына жерге қалдықтан жазып отырайыншы. Сіздерге ыңғайлы болу үшін. 5 қалдық қалды. Ал енді осы қалдыққа келесі цифрды тіркеп жазсақ 56. 56-ны 7-ге бөлсек 8 болады екен. Нәтиже 458 болды. Тағы бір қайталап кетейін. 3-ті 7-ге бөле алмаймыз, себебі 7-ден кіші. Келесі цифрді қосып аламыз 32 болды. 10-ы 7-ге бөлсек 32-ні 7-ге бөлгенде 4 бүтін болады. 4 қалдық қалады. Сол 4 бүтінді мына жерге жазамыз. Енді қалған қалдыққа келесі цифрды тіркеп жазсақ 4 пен 0 40 болады ғой. 10-ы 7-ге бөлсек 5 бүтін болады. 35 қосу 5, 5 қалдық қалады. Міне, 5 бүтінді мына жерге жаздық. Бұл жауабымыздың екінші цифрі. Ал қалған 5 қалдыққа келесі цифрды ойша тіркеп, ойымызда 56 алдық. Сол 56-ны 7-ге бөліп едік, 8 деген сан шықты.
Бұл біздің жауабымыздың үшінші цифры екен. Демек, нәтиже 458 болады екен. Мүмкін сіз ойлап отырған боларсыз. Әдейі қалдықсыз бөлінетін санды бөліп отыр деп. Келіңіз, қандай да бір кездейсоқ сан алайық. 4-ті жазайық, 9-ді жазайық. Мейлі қандай да бір 2, 3 деген санды жазайын. Тақсанмен аяқталып тұр, мейлі жұп санға бөлейін. Ал енді нәтижені табамыз. 4-ті 4-ке бөлеміз. 4-4-ке бөлінеді, 1 болады. Бірінші цифрын жазып алдық. 9-ді 4-ке бөлсек 2 бүтін жазамыз. 1 қалдық қалды. 1 қалдыққа келесі цифрды ойша тіркесек 12. 12-ні 4-ке бөлеміз, 3 болады екен. Мына жерде ешқандай қалдық қалған жоқ. Ең соңғы цифр 3. 3-ті 4-ке бөлсек, бізде 3 4-тен кіші болғандықтан ол жерде ешқандай бір бүтін шықпайды. Қандай да бір 0 бүтін бірдеңе деген сан шығады. Сондықтан біз сол 0-ді жазып қоямыз. Демек, мына жерде 3 қалдық қалып қойды. Демек, 4923-ті 4-ке бөлгенде 1230 шығады да 3 қалдық қалып қойды. Бізде күнделікті тұрмыста әрдайым қалдықсыз бөлінетін сандар кездесе бермейді. Себебі, сіздердің математика оқулықтарыңызда ол есептер құрастырылған. Ал өмірде кейде 3 алманы 4 балаға бөліп беру керек болады. Сондықтан осы жерде де мына 3 қалдықты 4-ке бөліп көрейік. Енді нәтижедегі санның соңына бүтір қоямыз. Бұл осы санның бүтін бөлігі аяқталды деген белгі. Ал қалдықта қалған 3-ке ойша 0-ді тіркеп жазамыз да, енді 30-ды 4-ке бөлеміз. Нәтижеде 7 бүтін болады. 4-ті 7-ге көбейтсек 28, тағы 2 қалдық қалып қояды. Енді осы қалған 2 қалдыққа тағы 0-ді ойша тіркеп жазамыз да, тағы 4-ке бөлеміз. Нәтижеде 5 деген сан шығады екен. Мінекей, біз сіздермен 4923-ті 4-ке бөлдік. Нәтижеде 1230 бүтін 175 деген сан шықты. Осыған дейінгі қарастырылған есептерде тек бір таңбалы санға бөлдік. Ал екі таңбалы санға қалай бөледі екенбіз? Екі таңбалы санға бөлудің бір ерекшелігі бар. Егер екі таңбалы сан көбейткіштерге жіктелсе, мысалы, алдыңғы есепте қарастырған 4923-ті 12-ге бөлу керек болса, ол жағдайда 12-ні 3 көбейту 4 деп көбейткіштерге жіктеп аламыз. Сонымен алдыменен 3-ке бөлеміз, шыққан нәтижені тағы 4-ке бөлеміз. Осындай көбейткіштерге жіктелгенде, ең алдымен бөлуді кішкентай санынан бастаған жөн. Ал егер екі таңбалы сан жайсан болса ше? Жайсан дегеніміз қандай сандар? Ол өзіне және бірге бөлінетін сандар. Мысалы, 3 саны жайсан. Себебі ол бірге бөлінеді және өзіне бөлінеді. Ал 6 саны жайсан емес. Себебі 6 санының бөлгіштерін қарайықшы, ол бірге бөлінеді, 2-ге де бөлінеді, 3-ке де бөлінеді және 6-ға да бөлінеді. Демек, 6 жайсан емес екен. Ал егер 2 таңбалы сан жайсан болса ше? Мысалы, 23 саны. 23 саны ол жайсан. Себебі, ол бірге және өзіне ғана бөлінеді. Ал ендеше, осы 23-ке қандай да бір санды бөлейік. Бұл 4-ші есеп болсын. 1127-ні 23-ке бөлейік. Ол үшін солдан оңға қарай бірінші цифр 1, ол 23-ке бөлінбейді. 11-ді қараймыз. 11-де 23-ке бөлінбейді. Сондықтан 112-ні аламыз. 112-нің ішінде 23 неше рет бар екен? Мысалы, 23-ті ойша көбейтеміз әрине. 2 көбейтсе 46 болады. Ал 23-ті 4-ке көбейтсек, 46-ны 2 көбейтсек, 92 болады екен. 112-ден 92-ні азайтсақ, 20 болады. Демек, 112-нің ішінде 23 4 рет бар екен, немесе 4 бүтін қалдық 20 болады екен. Ал енді осы қалдыққа келесі цифрды тіркеп жасақ, 207 болады. 207-ні 23-ке бөлсек, 9 болады. Оны қалай тез табуға болады? Ол үшін тағы да ойша 23-ті 10-ға көбейтсек, бізде 230 болады, е? Ал 230-дан 1-23-ті азайтайықшы? Онда 207 болады екен. Демек, 207-ні 23-ке бөлгенде 9 бүтін болады екен. Жауабы 49 болады екен.
Міне сіздермен ойша бөлудің де қиын емес екенін көрдік. Негізі математикада ешқандай қиын есеп жоқ. Егер математиканың мидың жұмысын ең тез дамытатын құрал екенін ескерсек, тіпті таптырмас мүмкіндік. Әр есеп шығарғанда миыңызға бір жаттығу жасадым деп қабылдаңыз. Мысалы, турникке тартылып немесе тағы басқа жаттығулар жасайсыз ғой. Сол сияқты миыңыз үшін жаттығу ол есеп шығару. Ал енді үй жұмысына мына 20 есепті ойша шығарып келіңіз. Басында кейбір амалдарды жазбаша орындауға да болады. Осындай есептерден көбірек шығарған сайын ойша есептеу дағдыларыңыз дамып отырады. Егер біздің логика курсымыз арқылы ойша есептеуді үйреніп, небәрі 2-3 айда сыныбыңыздағы басқа оқушылардан көш ілгері нәтижелер көрсететін боласыз. Материалдарымыз үйрену үшін өте жеңіл, қарапайым қабылданады. Берілген тапсырмаларды бірге бір орындап отырсаңыз, калькулятордан жылдам есептейтін деңгейге жетесіз. Бүгінгі сабақ проценттер жайлы болмақ. Бұл тақырыпты сіз оңай түсінесіз. Себебі пайыздарды күнделікті өмірде көп қолданасыз. Олар сізге таныс. Ал енді еске түсірейік. Пайыз ол қандай да бір санның жүзден бір бөлігі. Еске түсірейік. Пайыз ол қандай да бір санның жүзден бір бөлігі. Бір пайыз ол жүзден бірге тең. Немесе 0,100 бірге тең. Және де пайыз мынадай белгіменен белгіленеді. Демек, 100% ол бірге тең екен. Пайызды бөлшек деп те қарауға болады. Жай бөлшекті пайызға айналдыру үшін бөлшектің алымын бөліміне бөліп, оны 100-ге көбейту керек. Мысалы, 5-тен 4 бөлшегі берілген болсын. Осы бөлшекті пайызға айналдырайық. Бөлшектің алымындағы 4-ті бөлімдегі 5-ке бөлеміз де, оны 100-ге көбейтеміз. Және де пайыз белгісін жазып қоямыз. Нәтижеде 100-бен 5-ті 5-ке қысқартсақ, 5-ті 5-ке қысқартамыз 1, 100-ді 5-ке қысқартамыз 20 болады. Нәтиже 80% шықты. Немесе осы амалды ойша есептегенде, жай ғана 5-тен 4-ті егер 10-лық бөлшекке айналдырсақ, ол бөлшектің бөлімін 10-ға келтіру үшін мына бөлшекті 2-ге көбейтеміз. 10-нан 8 болады екен, немесе 0,8. Ал енді осы 0,8-ді жай ғана 100%-ға көбейтіп қоямыз. Нәтижеде 100-ге көбейткен кезде, естеріңізде болса, 100-ге көбейткен кезде 100-де 2 нөл болғандықтан біз мына өтірді 2 позицияға жылжытамыз. Жауабы 80% болады екен. Ал пайызды бөлшекке айналдыру үшін оны 100-ге бөлу керек. Ол үшін осы 80%-ды бөлшекке айналдырайық. 80% ол 80-ді 100-ге бөлеміз. 80 мен 100 20-ға қысқарады. 80-нің ішінде 20 4 рет бар, ал 100-дің ішінде 20 5 рет бар. Нәтиже 5-тен 4 болды. Сонымен пайыз деген ол 10-лық бөлшектің үтірінен кейінгі 2 цифр екен. Мысалы, 80% дегеніміз ол 0 бүтін үтірден кейінгі 2 цифр болған кезде 8-ден кейін 0 бар деп ойласақ болады. Ал 0 бүтін 100-ден біз ол 5%. Ал енді ең көп кездесетін пайыздарға мысалдар келтірейік. Кейбіреуіңіз мұны білетінде боларсыз. Алайда осындай көп кездесетін пайыздарды тағы да бір қайталап еске түсірейік. 50% ол осы пайызды 100-ге бөлеміз. 100-ден 50 десек, 100-бен 50-ді 50-ге қысқартамыз. Мына жерде 1-ден, мына жерде 2-ден, 2-ден 1 болады екен. 10%-ды қарайық, ол 100-ден 10. Немесе 10-ды 100-ге бөліп отырмыз. Нәтиже 2-де 10-ға қысқарады. 10-нан 1. 20%-ды қарастырайық. 20-ны 100-ге бөлеміз. Ал қысқартсақ 1-ден мына жерде 100-ің ішінде 20 5 рет бар. Ол 5-тен 1 болады екен. 12,5%. Ол 12,5-ті 100-ге бөлгенге тең. Немесе мұны да 12,5-ке қысқартсақ мына жерде 1-ден, ал 100-ің ішінде ол 8 рет бар екен. Нәтиже 8-ден 1-ге тең. 40%-ды қарастырайық. 100-ден 40, немесе 40-ты 100-ге бөлеміз. 20-ға қысқартсақ 2-ден, 100-ді 20-ға қысқартсақ 5-ден. 5-ден 2 болады екен. 33%-ды қарайық. Бұл 100-ден 33. Немесе 10-лық бөлшектерінде жазсам 0,100-ден 33. Ал 33%-ды жай бөлшектерінде жазсам, ол жуықтап алғанда 3-тен 1 болады екен. 25%. 25-ті 100-ге бөлеміз.
25-ті де 100-ді де 25-ке қысқартсақ, мына жерге 1-ден, мына жерге 4-тен. Нәтиже 4-тен 1 болады екен. Немесе 75% ол 75-ті 100-ге бөлеміз. Екеуін де 25-ке қысқартып жіберсек, мына жерге 3-тен, мында 4-тен. Нәтиже 4-тен 3 болады екен. Неке пайыздарды жай бөлшекке айналдырып алдық. Тағы бір мысал келтірейін. 60% 60-ты 100-ге бөлеміз. Нәтиже көріп тұрғаныңыздай 20-ға қысқартып жатырмыз. 5-тен 3 болады екен. Пайыздарға мысалдарды өсу немесе кему ретімен емес, кездесу жиілігіне қарай жазып шықтым. Осылайша есте сақтау оңай. Сіздер ойша көбейту мен бөлуді меңгердіңіздер деп ойлаймын. Енді кез келген мәндерді тек пайыздарға емес, рубльге, доллар, евроға оңай айналдыра аласыз. Қазір сіздерге калькуляторда пайызды оңай есептеуді үйретемін. 80% адамдар оны білмейді екен. Ал сіз білесіз бе? Санның пайызын тапқанда, пайыз кнопкасын басқаннан кейін, теңдік кнопкасын баспаймыз. Оны калькулятор автоматты түрде пайызға айналдырады. Бірнеше санның пайызын табайық. Мысалы, 2000-ның 7% табайық. Егер біз оны ойша есептесек, 2000 теңгенің 7% табайық. Егер біз ойша есептесек, 2000-ді ойша 100-ге бөлеміз. 100-ге бөлу деген сөз, мына жерде 2 нөлді сызып тастау деген сөз. Демек, 1% ол 20-ға тең болады екен. 1% ол 20 теңге болады екен. Ал енді осы шыққан 1%-ді 7%-ға көбейтсек, бізде 2000 теңгенің 7%-ы 140 теңге болатыны шығады екен. Ал калькуляторда оны қалай тереміз? Алдыменен мына жерде 2000 деген санды теріп аламыз. Мынадай жақшалардың ішіне біздің жасайтын амалдарымызды жазып отырамын. Сосын көбейту деген кнопканы басамыз. Мына кнопканы. Келесі кнопка 7 деген санды тереміз және пайыз деген мына кнопканы басамыз. Жауабы мына таблода 140 деген сан шығады екен. Тағы бір рет сөзбен қайталайық. Калькуляторда 2000-ді тереміз мына жерге. Сосын мына көбейту кнопкасын басамыз. Ары қарай қанша пайыз тапқымыз келсе, мысалы біздің есебімізде 7% 7-ні басып, соңынан мына пайыз кнопкасын басамыз. Нәтижеде бізде 140 деген сан шығады екен. Енді өзіңіз екі мысал құрастырып, осы әрекеттерді қайталап көріңіз. Ал енді санға оның қандай да бір пайызын қосуды қарастырайық. Мысалы, 300 санына оның 15% қосайық. Ойша есептесек, егер 300 санын 100% деп алсақ, оның 10%-ы мына жерде 1 нөлін сызып тастасақ ойша, ол 30 болады екен. Ал енді 10% 30 болса, 5% ол 15 болады екен. Сонда ойша 30-ға 15-ті қосамыз 45, 300-ге 45-ті қосамыз, нәтиже 345 болады екен. Тағы бір рет қайталаймын. 300 санына оның 15%-ын ойша қосқанда, оның 10% 30, тағы 5% 15, 30-ға 15-ті қосамыз 45, алынған 45-ті бастапқы 300-ге қосамыз, сонда 345 болады екен. Ал калькуляторда ол былай болады. Алдыменен 300 санын жазып аламыз. Мынадай жақшамен мен барлық орындалатын амалдарды жазып отырамын. Сосын оған қосу кнопкасын басамыз. Келесіде бізге 15% керек қой, демек 15 деген санды тереміз. Келесі кнопка бізде пайыз кнопкасы. Осы жерде пайыз деген кнопканы басқан кезде бізге 300-дің 15%-ы 45 екендігі келіп шығады. Соңынан тең деген кнопканы басқан кезде 300-ге 45 қосылып, барлығы 345 деген нәтиже шығады. Тағы қайталап көрсетейін. Алдыменен 300 санын теріп жазып шығамыз. Одан кейін плюс кнопкасын басамыз. Ары қарай 15% керек, 15 деген кнопканы тереміз. 15 ол пайыз болғандықтан мына жерде пайыз кнопкасын тереміз. Соңында тең деген кнопканы тереміз. Нәтижеде 345 деген сан шығады екен. Осыған ұқсас өздеріңіз тағы екі мысал қарастырыңыз. Ал енді азайтуды қарастырайық. Қандай да бір 180 саны берілген болсын, одан біз сол санның 12%-ын азайтайық. Нәтижені қалай табамыз? 180 санын теріп аламыз. Келесі кнопка бізде азайту кнопкасы. Пайызды теріп аламыз 12 деп, сосын пайыз кнопкасын басамыз. Ең соңында тең деген кнопканы басамыз. Нәтижеде 180 санынан оның 12%-ын азайтсақ, 158,4 болады екен. Бұл жерде де бәрі түсінікті. Осы азайтуға да екі мысал қарастырып көріңіз. Есіңізде болсын, егер мысалы
150 санына 10-ның 10% қоссаңыз, және сол пайда болған нәтижеден 10-ның 10% азайтсаңыз, қайтадан 150 саны шықпайды. Себебі 150-ге 10-ның 10% қосайық. Нәтижеде 150-дің 10% мына 1 нөлді сызып тастаса қойша 15 болады. Сонда 150 қосу 15 тең 165 болады. Менің мына жазбамның бәрі бұл ойша шығарылып жатқан амалдар. Ал енді біздің пайда болған санымыз ол 165 болды. Енді 150 емес, осы пайда болған санды 100% деп аламыз. Енді осы 100% саннан оның 10% азайтсақ, бір позицияға былай солға жылжытсақ, 10% 16,5-ке тең болады екен. Ал енді 165-тен 16,5-ті азайтайықшы, нәтиже 148,5 қалады екен. Демек, 150 санына оның 10% қосып, және қан саннан оның 10% азайтқанда бізде 150 шықпайды екен. Осылайша пайыздарға арналған сабағымыз аяқталды. Егер кейбір жерлер түсініксіз болса, бірнеше рет қайталап көріп алыңыз. Бұл сабақта үй жұмысын бермеймін. Өздеріңіз санның пайызын табуға, пайыздарды қосуға және азайтуға 10 мысал ойлап тауып шығарып